Ал Оралда кибер кылмыска каршы күрес тобу курылды. Улар айылын жыймай турган интернет алаяктарын устауга жумылдырылады. Мындай жаңа курулум азырге елімізде санаулы гана. Салада цифрлык криминалист ұғымы пайда болды. Мамандар купия бағдарламалар жүйесімен кезең-кезеңмен қамтылып жатыр. Галинаны алаяқтар сан соқтырып кеткен. Айтуынша, былтыр бейтаныс адам банк қызметкерімін деп хабарласып, тиімді инвестициялық бағдарламаға қатысуды ұсыныпты. Оның нұсқауымен келіншек ұялы телефонына бірқатар мобильдік қосымша жүктеген. Сол сәтті күткен алаяқ әйелдің атына 2 банктен 3 миллион теңгеге несие рәсімдеп тастапты. Как скачались, и потом он там... Мобильдік қосымшаға кіріп, бір батырманы бас деді. Оны басып едім, телефонымды қашықтан әлдебіру басқара жөнелді. Ол несие рәсім деген. Қазір сол несиені жабу үшін ай сайын 105 мың тенге төлеуге мәжбірмін. Полицияға шағымданған едім, бірақ олар интернет алаяқтарын табуға дәрменсіз болды. Дәл осылай интернет алаяқтарына алданып қалғандар қатары азаяр емес. Былтыр өңірде мұндай 750 қылмыстық дерек тіркелсе, биылдың өзінде 242 шағым түскен екен. Түрлі мекеме қызметкерлерінің атын жамылып, талайдың қаржысын жымқырған пысықайлар айылын жимай тұр. Ал оларды ұстауға ішкі істер органдарының тәжірибесі жеткіліксіз. Енді ғана құрылып жатқан жұмыс тобы жұртқа жаңа үміт беріп отыр. Бұл құрылым қатарында бір цифрлы криминалист, 4 жедел уәкіл және 4 тергеуші қызмет атқарады. Оларға қажетті негізгі 5 бағдарламалық жүйенің әзірге 3-ші сатып алынған. Биыл, мысалы, осы 5-6 айдың ішінде біз 100%-мен толық қамтамасыз етілетін боламыз. Ол өте анадай арзан бағдарлама деп айтуға болмайды. Қымбат, бірақ өз нәтижесін береді. Ең қымбаты екеу қалып отыр, екеуін сатып аламыз. Цифрлы криминалист бұл жаңа термин. Осыған дейін осындай цифрлы криминалист болған жоқ деп айтуға болады. Біздің облысымызда. Елдегі тәжірибеге сүйінсек, кибер қылмыс деректерінің әрігетсе 20% ғана ашылады екен. Жыл басталғалы бері аймақта 15 қылмыстық іс сотқа жолданған. Өкінішке орай бұндай жағдайға зейнет жасынан асқан ағапаларымызда түсіп атыр. Қазіргі жағдайда өздерінің банк қызметкерлерін қауіпсіздік жөнінде қызметкерлер ретінде көбінесе хабарласады. Өздерін тұрғындардың атына несие рәсімделіп жатқан соған шектеу қою жөнінде тұрғындар сондай сөздермен сендіреді. Анықталды 4 іс бойынша. Менен де басқа да тергеушілер сотқа жолдаватыр материалдарды. Сала басшысы жаңа құрылымның кибер қылмысты азайтуға септігін тигізетініне сенімді. Елімізде мұндай нысаналы топтар әзірге Астана, Алматы қалалары және Қарағанды облысында ғана бар. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, хабар.